Карттарын қадырлеген ел ардақты. Карттар күніне орай Қарасай ауданында арнайы мерекелік концерт өткізілді. Ұйымдастырушылар анаға құрмет музейі. Бұған ұйғыр, еңбекші қазақ аудандарының дәстүрлі әншілері де атсалысты. Айолым Жүрсінқызы толықтырады. Анаға құрмет музейі дәстүр бойынша қарттар күніне арналған мерекелік шараны жыл сайын ұйымдастырып отырады. Қарттары бар ел ардақты деп аталатын концертке Қарасай ауданы мен алыс жақын аудандардың ақсақалдары, аналар қатысты. Кеше ғана біздің музейге дала әуені атты суретшілер көрмесінің және оның ішіндегі қарттарымыз, зейнеткер суретшілеріміздің картиналары галереямыздың екінші қабатына қойылды, таныстырылымы өтті және осы алдағы 10 күндікте сол галереяның тақырыбына байланысты, картиналардың тақырыбына байланысты әртүрлі іс-шаралар өткізіледі. Атау айтып тұрғандай, анаға құрмет болғаннан кейін біздің музейге келушілердің 80% бұл біздің аналарымыз, әжелеріміз және әйел адамдар болады. Сонымен қатар анаға құрмет музейінде ақсақалдар кеңесі мен аға желер ансамблі жұмыс жасайды. Мереке қарсаңында жиі бас қосып, түрлі дөңгелек үстелдер мен конференцияларды өткізген. Жақын күндері кимешек шеруін ұйымдастырыпты. Музей ұжымы үнемі аналармен тығыз байланыста. Жиі бас қосулар өткізіп, ауданымыздағы елдердің жан-жақты дамуына үлес қосып жүр. Соның арқасында бұл мекеме қара шаңыраққа айналды, дейді Гүлжамал Қаламқызы. Өте керемет, міне бүгін анаға құрмет музейінде қарттардың қариялар күніне арналған міне іс-шаралар өткізіліп жатыр. Соған міне шақырып, міне қонақжайлық көрсетіп жатыр. Өте ризамын. Бұл шараларды жалпы анаға құрмет жылда өткізіп тұрады. Өткен жылда келдім, одан арғы жылдарда келдім, жылда осындай шараларды өткізіп тұрады, шақырып тұрады. Енді бұл дегенің біздің көңілімізді аулап, үлкен әгі енді көңіл бөлгендеріне Аллаға сансыз шүкір дейім. Жалпы анаға құрмет музейінің биылғы жылға жоспары көп. Алдағы күндері оқушылар мен студенттерге арнайы экскурсия өткізуді бастайды. Соның арқасында қыздар үшін түрлі үйірмелерді жандандыруды қолға алмақ. Айолым Жүрсінқызы, Айдос Қалиев, Қарасай ауданынан.